Ассалаумағалейкум, құрметті достар, құрметті бизнес серіктестер. Менің есімім Саниев Біржан Дүйсенәліұлы, Санева компаниясының кәсіптік рухани білім беру орталығының бизнес тренері және компанияны даму бойынша және ақпараттандыру бойынша директоры. Мінекей, біз бүгін тамыз айында, 2021 жылдың тамыз айында Көлсай көлдерінде республикалық деңгейде өте тамаша мастер-класс ұйымдастырып өткізіп жатырмыз. Енді бұл компанияға ең басында өзімнің ісімді бастаған кезде, менен сұраған кезде, не істей аласың, адамдарға қандай көмегін тигізе аласың деген кезде, мен адамдарға мотивация беріп, және де бизнестің жолын, және сонымен қатар өзінің рухани және де физикалық тұрғысынан қалай дамытуға болатын, сол жағын мен көмектесе аламын деген болатын. Мінекей, сол істі бастап келе жатқаныма көптеген бизнес серіктестер, көптеген адамдар білімді игеріп, өздерінің өмірлерін жақсы жаққа өзгертуге қадам жасап жатыр. Енді бұл компаниямыздың кәсіптік рухани білім беру орталығының мақсаты осы компанияның білім беру философиясын барлық желі маркетинг бизнесін, сонымен қатар әлемдік деңгейдегі өзінің бір ерекше стилі бар білім беру жүйесін қалыптастырып және әлемдік деңгейге шығару. Сондықтан, құрметті достар, бұл өмірде егер сіздер мақсатқа қол жеткізе алмай жатсаңыздар, өмірлеріңіз қиындап жатса, ол ненің белгісі? Ол сіздерде мотивация және де ақшаны басқарудың, сонымен қатар өзіңізді жеке тұлға ретінде өсіру білімі болмағандықтан сондай жағдайға түсіп жатсыздар. Сондықтан ең басты инвестиция ол өзіңізге жасаған инвестиция. Сіздерді осы білімді игеріп, өмірлеріңізді жақсы жаққа өзгертуге сіздерді шақырамын.